Блумберг агенттігі Ақштан бидай жеткізу ісінің нашарлығаны туралы хабарлайды. Бидай тасымалы жылдық көрсеткішпен салыстырғанда 74% азайып, ең төменгі меже 102 мың тоннаны құраған. Бұл соңғы 25 жылда болмаған көрсеткіште баяндайды елдің ауыл шаруашылығы министрлігі. Америкалық фермерлер үшін шетелдік астық өндірушілермен бәсекеге түсу барған сайын қиындап отыр. Бұған доллар бағамының қымбаттауы мен астықтың соңғы 2 жылда рекордтық деңгейде бітік шығуы себеп. Осылайша елде астық қоры мол мөлшерде жиналыпты. Ауа райы қолайлы болған кездері астық саудасынан түскен пайда америкалық орта шаруа үшін соншалық аз емес. Алайда экспорттың төмендеуі олар үшін қиындыққа толы болары анық деп мәлімдеді Сент-Луистегі тағам саласы және ауыл шаруашылығы бөлімінің вице-президенті Стерлинг Лиделл. 31 мамырға дейін астықты жеткізу көрсеткіші өткен жылғы межемен салыстырғанда 24% бәсең. Осылайша аса ірі көлемдік экспортер ретінде танылған Ақштың жағдайы мәз емес. Ақштың қадырын Қытайды көргенде түсінерсің. Тайм газетінің саяси қауіп-қатерлер саласы бойынша колумнист-сарапшысы Ян Бреммердің ойынша Ақштың сыртқы саясатқа әсер етер мүмкіндіктері барған сайын азайып келеді. Вашингтон ондаған жылдар бойы Дүниежүзілік банктегі Халықаралық валюталық қор және Азиялық даму банкіне ықпал етіп әмірін жүргізіп келді. Қытай инфрақұрылымдық инвестициялардың Азиялық банкін құрғанға дейін Ақштың бастамасымен құрылған бұл құрылымдарға қарсылас табылмады. Енді Ұлыбритания, Франция, Германия, Италия, Швейцария, Сауд Арабиясы мен Австралия елдері Азиялық банктің құрылтайшысы болуға ниет білдіріп отыр. Ал жуырда Жапонияның қаржы министрлігі нақты бір талаптар ескерілген жағдайда ғана ынталы елдердің аталмыш банкке қосыла алатынын мәлімдеген еді. Осы сөздің жетегімен Халықаралық валюта қоры мен Дүниежүзілік банкте бірігуге мүдделі екендігін білдірді. Осылайша Вашингтонның өзгелерден оқшау қалар күні де алыс емес сияқты. Инфрақұрылымдық инвестициялар Азиялық банкіне біріккен мемлекеттер бірегей орталығы жоқ экономикалық биліктің жаңа әлеміне бейімделуге тырысуда деп жазады Бреммер. Бірақ Обама мен оның ізбасарлары басқаларды сыртқы қауіп-қатерлерден қалай қорғап қалатынын ойлап бас қатыруда. Investor Place ресурсының жазуынша киімдер мен аяқ киімдер қала берді серфинг, сноубординг, скейтбординг және спорттың өзге де белсенді түрлеріне арналған аксессуарларды шығаратын әлемдегі ең ірі австралиялық компанияның басшылығы ауысқаннан кейін котировкалар күрт құлдыраған көрінеді. 27 наурыз күні Кьюк Сильвер директорлар кеңесі компанияның атқарушы директоры Энди Мони мен компанияның бас қаржы директоры Ричард Шилдстың қызметінен босатылғаны туралы ақпарат таратты. Осы өзгерістерімен бұған дейін компанияның президенті болған Пьер Аниэ атқарушы директор болып тағайындалды. Алайда мекеменің топ-менеджментіндегі ауыс-түйістерге не себеп болғаны айтылар емес. Бұл жаңалықты жаратпаған инвесторлар да компанияның қағаздарынан құтылуға асығуда. Нью-Йорктегі қор биржасы ашылған кезде Quicksilver котировкалары 16%-ға құлдырады. German Wings компаниясына тиесілі A320 әуе лайнерінің Альпы тауларында апатқа ұшырауы Францияның әуе көлігіне кесірін тигізе алмайды деп жазады француздық Le Point басылымы. Қоғамдық пікірді зерттеу жөніндегі француздық институттың нәтижелері осындай. Немістің авиакомпаниясына тиесілі ұшақ аяқ асты апатқа ұшырағаннан кейін іле шала француздардың арасында сәрсенбі бейсенбі күндері социологиялық сауалнама жүргізілді. Осы зерттеулерге сүйенсек, француздардың әуе көлігіне деген сенімі бұрынғы жоғары деңгейде қалып отыр. Сауалнамаға қатысқан азаматтардың 41% жолаушылар тасымалының қауіпсіздігі жоғары екендігіне сенеді. Азаматтардың 34% көк кеңістігіндегі әуе апаттарынан қауіптенсе, тағы 24% ұшақта түрлі терактілердің орын алуы мүмкін екендігін теріске шығармайды. Олар әуе кемесінің қаскөй ниеттегі лаңкестердің басып алуынан да үрейленеді екен. Ал өз пікірін білдіргендердің 16% әскери қақтығыстар болып жатқан жердің үстімен ұшып өтуден қорқатынын жасырмады. Осылайша Францияда пойыздар сенімді көлік ретінде ұшақтан да қауіпсіз деп танылды. Шойын жолға басымдық берген респонденттердің қатары осылайша 46%-ға жетті. Ал автокөлікке сенім білдіргендер бұдан әлдеқайда аз. Былтырғы сауалнама нәтижесі бойынша ұшақтар ең сенімді қатынас құралы деп саналған еді. Пойызды таңдаған респонденттердің 35%-нан әуе қатынасын жылдам әрі тиімді санаған азаматтардың 38% басым түскен болатын.